Армысыздар, студияда Арай Алдоңғар, шілденің 13-ші сейсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Еліміздің солтүстік және орталық аймақтарында көшпелі бұлт шығып, өткінші жаңбыр жауы ықтимал. Күндіз ауа температурасы 21-27 градус, ал түнде плюс 12-17 градус аралығында болады. Көкшетауда күн бұлтты, әрі жауын шашынды, күндіз 23 градус жылы, түнде плюс 12 градус. Қостанайда көшпелі бұлт шығып, жаңбыр жауады, күндіз плюс 27 градус, түнде 17 градус нөлден жоғары. Петропавлда да жаңбыр жауады, күндіз 21 градус жылы болса, түнде плюс 12 градус. Павлодарда көшпелі бұлт шығады, сынап бағанасы күндіз плюс 27 градусты, түнде плюс 14 градусты көрсетеді. Қарағандыда жауын шашынсыз, күндіз 26 градус ыстық, түнде 13 градус жылы. Қазақстанның батысында көшпелі бұлт шыққанмен аптап ыстық сақталады. Ақтөбеде күндіз плюс 33 градус, түнде 21 градус нөлден жоғары. Оралда да күн ала бұлтты, күндіз 35 градус ыстық, түнде плюс 25 градус. Атырауда көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 36 градусқа дейін сыйды, ал түнде 26 градус болады. Ақтауда күн ала бұлтты, күндіз 33 градус ыстық, түнде плюс 27 градус. Еліміздің оңтүстік өңірінде күн ала бұлтты, өткінші жаңбыр жауы ықтимал. Күндіз 36 градус ыстық, ал түнде плюс 18-23 градус аралығында болады. Түркістанда күндіз сынап бағанасы 36 градусқа дейін көтерілсе, түнде плюс 23 градусты көрсетеді. Қызылордада аптап ыстық, күндіз плюс 35 градус, түнде 23 градус жылы. Шымкентте күн ала бұлтты, өткінші жаңбыр жауы ықтимал. Ауа температурасы күндіз 34 градус ыстық болса, түнде плюс 21 градус. Таразда өткінші жаңбыр жауады, сынап бағанасы күндіз плюс 32 градусты, түнде плюс 20 градусты көрсетеді. Талдықорғанда күн бұлтты, аздап жаңбыр жауады, сынап бағанасы күндіз плюс 31 градусты, түнде плюс 18 градусты көрсетеді. Синоптиктердің болжамынша еліміздің шығысында найзағай ойнап, жаңбыр жауады. Өскеменде күн бұлтты, өткінші жаңбыр жауып, күн күркіреу ықтимал, күндіз 27 градус ыстық, түнде 15 градус жылы. Семейде күн ала бұлтты, жауын шашын жауы мүмкін. Ауа температурасы күндіз плюс 27 градус, түнде 16 градус нөлден жоғары. Әсем қала Алматыда көшпелі бұлт шығып, жаңбыр жауады, күндіз 27 градус ыстық, ал түнде 18 градус жылы. Елордамыз Нұр-Сұлтанда күн бұлтты, жауын шашынсыз, сынап бағанасы күндіз плюс 25 градусты, түнде 13 градусты көрсетеді. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл-күй тілейді.